Тоғызыншы дәріс эссе және оны дайындау. Жоспар бойынша мынадай тақырыптарға тоқталамыз. Эссенің құрылымы және оған қойылатын талаптар, эссенің сипатты ерекшеліктері, эссенің негізгі белгілері, эссені рәсімдеу және эссені қорғауға дайындау. Алдымен эссе дегеніміз не, соған тоқталайық. Жалпы эссе деген сөз француз тілінен аударғанда тәжірибе, ал латын тілінен аударғанда құрау деген мағынаны білдіреді. Ол философиялық, әдеби, тарихи, публицистикалық, әлеуметтанулық, саяси және тағы да басқа саладағы ғылыми емес, автордың жеке көзқарасын білдіретін прозалық мәтін. Жанр ретінде енгізген ол 1580 жылы Мишель Монтен деген ғалым болатын, ал эссе сөзін бірінші рет қолданып, оны жанрда 1597 жылы Фрэнсис Бэкон кітаптарын жазып шығарған. Қазақ тілінің түсіндірме сөздігінде жалпы эссеге эссе бір нәрсенің әсерінен болатын толғаныстан туған шағын әдеби шығарма деген анықтама берген. Жалпы қолданылуына қарай эсселер әдеби жанрда, білімді бақылау әдісі ретінде, басқа батыс елдерінде жоғарғы оқу орнына түсуге талап етіледі. Ол эссенің жазылу көлемі бойынша ол 500 сөз деп беріледі. 1-2 беттен бастап 20 бетке дейін эссе жазылады. Эссеге тақырыптардың шектеусіздігі автордың өз тәжірибесіне негізделген жеке ұстанымының еркін мазмұндалуы тән. Мұнда стиль маңызды рөл ойнайды. Әртүрлі эссе байқауларында, мысалға, 500 сөздің көлемінде эссе жазу тапсырылады. Жақсы жазылған эссе, оны жазудың негізгі жалпы ережесі жоқ және болмайды да, бірақ эссе жазу дағдыларын жүзеге асыруға көмектесетін ережелер мен нұсқаулар бар. Ең алдымен адам эссе жазбас бұрын хабарлайтын, жазатын, ой толғайтын, талқылайтын нәрсесі туралы анық білу керек. Сондай-ақ, эссе жазуға итермелеген не нәрсе? Эссені кім оқитынын түсіну өте маңызды. Оқырманның назарын өзіне аудартатын, мүмкін болса, қарсы жауап реакциясын тудыратындай өз ойыңды, сезіміңді, көңіл-күйіңді жеткізу үшін мәнерлі, мазмұнды, күшті сөздерді дұрыс таңдай білу керек. Эссе жазатын адам, ол ең маңызды қасиет ол адамға тілді еркін меңгеруі, басқалардың сезіміне әсер ететіндей дәл анық бейнелетіп сабақтастыра жаза білуі. Жалпы эссе жазу кезеңдері ол проблеманы анықтау, ойлану, жоспарлау, жазу және тексеруден тұрады. Алдымен эссе жазу үшін бірінші тақырып болу керек, өз пікірің болу керек, пікіріңді дәлелдейтін дәлел сөз болу керек, одан кейін басқа пікірлер болса соны салыстыру керек, және қорытынды өзіңнің ойын болу керек. Жалпы эссе екі түрге бөлінеді, субъективті және объективті деп. Субъективті эссе дегеніміз, оның мақсаты авторды жан-жақты ашу, таныту, ал объективтінің мақсаты белгілі бір ғылыми тақырып бойынша автордың көзқарасын ашу, таныту болып есептеледі. Эссенің жалпы мынадай белгілер бар. Мәселені қамтитын және оқырманның ойлануына ықпал ететін белгілі бір қысқа тақырыптың болуы. Субъективті авторлық ұстаным. Сөйлеу стилінде жазылады. Мәселеге толық талданым жасау. Салыстырмалы түрде қысқа болғаны жөн. Құрылысы еркін болады. Көзқарасты жеткізу логикасы дейді. Жалпы эссе жазу барысында мынадай талаптар сақталуы тиіс қатаң түрде. Бірінші, жеке көзқарастың көрінісі, фактілі дәлелдеулер немесе аргументтер, теоретикалық негіздеме, терминдерді қолдану, цитаталарды, яғни дәйексөздерді келтіру, әртүрлі көзқарастарды мысалға алу, логикалық заңдылықтың сақталынуы, салыстыру және қорытындылау әдістерін қолдану, сауаттылық, яғни пунктуациялық, орфографиялық, стильдік сауаттылық, юмор, сарказм, қолданылатын ғылыми еңбектерге сілтеме жасау. Осы эссе жазу барысында мынадай қателіктер жиі кездеседі. Біріншіден проблема ашылмай қалады. Автордың жеке позициясы көрінбейді.
теоретикалық негіздемесі жоқ болып қалады. Терминдерді орынсыз, сауатсыз қолданылады. Тым қарапайым өмірдің мысалдары көп келтіріледі. Ауызекі сөздер, диалект, жаргон сөздер қолданылады. Келтірілген мысалдар автор позициясына қайшы келеді. Қорытындылау, түйін шығару деген жоқ болып қалады кейде жағдайда. Ең және логиканың болмауы. Жалпы эссе жазылу құрылымы эссенің үш негізгі бөлімнен тұрады. Кіріспеден, негізгі бөлімнен және қорытынды бөлімнен. Кіріспе бөлімде тақырыптың негізгі мәні мен негіздемесі тезис түрінде келтіріледі. Негізгі бөлімде тақырыпқа сәйкес бар біліміңізбен, яғни теория, факт, идея, ақпараттар, аналогия, ассоциация, теңеу, сұрақ қою және тағы да басқалар қолданылып, дәлелдейсіз негізгі бөлімінде. Яғни мысалға аргумент түсіндіру, мысал байланыстырушы сөйлемдер, аргументті түсіндіру, мысал байланыстырушы сөйлемдер және тағы сол сияқты бірнеше фактілер беріп отырасыз. Қорытынды бөлімде, яғни жалпылау мен аргументтеріңіздің логикасын қорытындылау, яғни 90 ауыз сөздің топтай түйіні деп қорытынды жасайсыз. Жалпы эссе жазудың мақсаты қандай? Ол біріншіден белгілі бір мәселе бойынша өз пікірін айту және дәлелдеу. Сұрақ бойынша өзінің түсінігін ойын айту, оқырмандарды ақпараттандыру, мәселені талқылау және шындықты табуға тырысу. Өзінің және оқырманның көңілін толтыру, рахатқа бөлеу, көңіл күйіңді білдіру және оқырман көңілін аудару, эмоция туғызу, іс-әрекетке түрткі болу. Мақсат нәтижеге жету құралдарын анықтайды. Автор нәтижеге шығатындай жағдайға дейінгі көлемде жазуы тиіс. Адам өзінің алдына қойған мақсатын біліп, өзінің жазба еңбектерін осы тұрғыдан қарастырса, мәтін түсінікті және айқын болады. Яғни тыңдап отырған оқырмандарға ақпаратты қалай қызықты етіп беруге, оны түсінікті, нақты, дәлелді түрде қалай баяндауға және қойылған мақсатқа сәйкес оқырмандарға қалай ықпал жасауға болатынын анықтауға көмектеседі. Яғни қандай ақпаратты хабарлап, қандай идеяны айтқыңыз келетінін айқындай отырып, өзіңізге эссе тақырыбының маңыздылығына баса назар аударуға тырысуыңыз керек тақырыпты таңдаған кезде. Сіздің ойыңыз, көзқарасыңыз, ұсыныстарыңыз пайымдау, пікір болжау түрінде берілуі мүмкін. Кейбір идеялар ерекше дәлелдемелерді қажет етпейді, ал кейбіреулер мысалға дәлелсіз және деректерсіз болады. Сондай-ақ тақырыпты зерттеу барысында автор өзінің хабарлауына енгізгісі келетін жаңа идеялар мен жаңа ойлар туындауы мүмкін. Ал эссе мазмұнын құрайтын автор ұстанымының негізінде автордың жеке әсері толғанысы жатуы мүмкін бола тұра, эссе авторына қосымша ақпараттар артық етпейді. Жалпы эссенің тақырыбын таңдаған кезде қажет материалды қайдан іздеуге көмектеседі эссенің тақырыбы. Бұл және кітапхана, интернет ресурстары, сөздіктер, анықтамалықтар болуы мүмкін. Қажет ететін кітаптар болуы мүмкін, сондай-ақ басқа да ақпараттар болуы мүмкін. Жалпы көп жағдайда эссе мен шығарманың екеуін шатастырып жатады. Жалпы эссе мен шығарманың екеуінің айырмашылықтары бар. Біріншіден, эссе ол автор немесе жеке автордың жеке ойын білдіруге, оны дәлелдеуге тырысады. Ал шығармада автор жеке ойын барынша білдірмеуге тырысады. Эссе ол түрлі тақырыпта, түрлі сала бойынша жазуға болады. Ал шығарманы көркем тілмен жазу керек. Одан кейін эсседе ол жоспар құру міндетті емес кей жағдайларда. Міндетті емес, ал шығармада міндетті түрде жоспар болу керек. Одан кейін эссенің мақсаты оқушының сыни ойлау қабілетін дамыту. Ал шығарманың мақсаты оқушының жазу тілін, сөз саптауы мен логикалық ойлауын дамыту, шығармашылық қиялын жетілдіру, алған әдеби білімін бойына сіңдіру. Жалпы эссе ол еркін композициялық құрылымға негізделген немесе көркем публицистикалық жанрдың бір түрі деп айтып жаттық қой. Ал шығарма белгілі бір берілген тақырыпқа арналған міндетті құрылымнан тұратын
тек пәндік білімге бағытталған шығармашылық жұмыс. Жалпы эсседе жеке көзқарас сараптама, яғни дәлелдемелерге негізделеді. Ал шығарма болса, оның формасы оның формасына байланысты болады. Көбінесе көркем мәтінді талдауға негізделеді. Енді бекіту сұрақтары, эссе дегеніміз не? Эссенің қандай түрлерін білесіз? Эссенің құрылымы, эссе қалай жазылады және эссе жазуға қалай дайындалуға болады?